Еліміздің барлық аймақтарында Нұр Отан партиясы бастауыш партия ұйымдарының елбасы жолдауын талқылаған жиындары өтіп жатыр. Бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ идеясын жүзеге асыру партияның басты міндеті деп біледі нұр отандықтар. Мұндай кездесу Көкшетауда кітапханалар жүйесінің қызметкерлерімен өтсе, Семейде ірі өндіріс орнында талқыға салынды. Нұр Отан партиясының Көкшетау қалалық филиалы қашанда өзекті жиналыстарды өткізудің өзгеше формасын қарастырады. Бұл жолда сөз бидаға салынбай, өткір сұрақтарға тұшымды жауаптар берілген пікірталас кітапхана қызметкерлерімен жүргізілді. Қалалық филиалдың бірінші орынбасары Бауыржан Қайсаның айтуынша, әлеуметтік әлсіз топқа қолдау көрсету бастауыш партияның басты міндеті. Программа «Будущее без барьеров». Кедергісіз келешек бағдарламасы бойынша мүгедектерге нақты қолдау білдіруді қолға алып жатырмыз. Әр аптаның сәрсенбі күндері мүмкіндігі шектеулі жандарға арнап, қабылдау өткізіп, туындаған сұрақтарын шешуге атсалысамыз. Ең біріншіден оларды жұмысқа орналастыру мәселесін күн тәртібінен түсірмеуіміз керек. Екіншіден мүгедек жандардың көпқабатты үйлерге кіріп шығулары мен кез келген қоғамдық орындарда өздерін еркін сезінулері үшін бастауыш партия бар мүмкіндікті қарастырып отыр. Жиында көтерілген тағы бір мәселе мәңгілік елдің іргетасын бүгіннен қалап, оны жалғастыруды жастарға жүктеу ісі. Ол үшін бүгінгі ұрпақтың бойына патриоттық сезім ұялату қажет деп санайды белсенділер. Әсіресе патриоттық тәрбиеге көп көңіл бөлетін болдық. Сонымен қатар отансүйгіштік жастарға. Соған байланысты өте жақсы, қызықты, әрі ұғымды, маңызды шара өтті. Ал Семейде кездесу Силикат зауытының бастауыш партия ұйымында жүргізілді. Зауыт басшылығымен жұмыскерлер тарихи құжатты партия доктринасының негізгі қағидалары тұрғысынан талқылап, президенттің жолдауда көрсеткен әрбір басымдықтары мен міндеттеріне қолдау білдірді. Біздің қаламызда ғылыми техникалық, кәсіптік техникалық жұмысшы мамандардың барлығы дайындаласып десе де болады, оқу орындары көп. Сол студенттердің тәжірибе өтетін орындары өте аз. Солар біздің зауыттарда келіп, оқулық тәжірибелерін өтіп жүреді. Жақсыларын кейіннен жұмысқа алып, үйреткен сол біздің қолымыздан келді деп ойлаймын. Сондай ақ қос қалада өткен кездесуде елбасы жолдауында баяндалған индустрияландыру мен инновация, шағын және орта бизнестің дамуы, ғылымның әлеуетін жоғарылату сынды өзекті мәселелерді қызу талқыға түсті. Жасұлан Аптықалық, Анатолий Полянный, Сәруар Қабдолла және Медет Өмірхан,